Құрметті телекөрермендер, хабарымызды әрмен қарай жалғастырайық. Студиямызға құрметті қонағымыз да келіп жайғасты. Көрермендерге таныстыра кетейін. Бірінші кезекте Гүлбаршын Абылғазиновна, Александр Сергеевич Пушкин атындағы облыстық кітапхананың қызметкері. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл-күйіңіз қалай? Өте тамаша. Иә, бүгінгі бағдарламаның бізде басты тақырыбы дәл осы Абай Құнанбайұлына арнап отырмыз. Енді сізге кітапхана қызметкері ретінде бүгінгі Абай Құнанбайұлының туған күнін жалпы қалай атап өткізіп жатсыздар? Қандай шаралар жоспарда бар? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Жалпы енді Абай Құнанбайұлына арналған шараларға тоқталмас бұрын, Абай мен үшін кім деген сұраққа бір-екі ауыз сөзбен жауап бергім келіп отыр. Бүгін әрине Абай Құнанбайұлының туған күні. Абай Құнанбайұлы қазақ халқының рухани ұстазы, ақын, ұлы ақын. Бәріміз аузымызды толтырып шығыстанбыз дегенде, ұлы Абайдың жерінен біз деп мақтанамыз. Сондықтан да Абайдың рухани мұрасын білу, оны ары қарай насихаттау, оқу, одан тағылым алу, ол тек қана кітапханашылар емес, осы әрбір қазақстандықпын деген адамның парызы болса керекті. Енді Абайдың өзі айтады, жүрегімнің түбіне терең бойла, мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла дейді. Бұл өлең жолдарын білетін шығарсыздар. Яғни Абайдың өзі айтып тұрғандай, оның әрбір өлеңі жұмбақ болса, әрбір сөзі салмақты. Сонан кейін заңғар жазушымыз Мұхтар Мағауин айтқан екен, әрбір қазақтың қасиетін тану Абайды танудан басталады дейді. Енді осы сөздердің бәрін салмақтап қарар болсақ, Абайдың артында қалған рухани мұрасының қаншалықты біз үшін маңызы зор екені көрініп тұр. Өзі Абай артына көп мұрада қалдырған жоқ. Санамалап айтатын болсақ, 176 өлең, 3 поэма, 45 қара сөз, 1 мақала қалдырған және 4 күйі бар. Енді баяғы заманда Абай өлеңдерін тобықтының қалқы, тобықтылар ұзатылған қызға жасау ретінде беретін болған екен. Қыз бала ұзатылған кезде Абайдың жәнегі нақыл сөздерін, өлеңдерін, поэмаларын қол жазып ағылып көшіріп, оны және қыздың жасауымен қосып сол елге аттандырып жібереді екен. Сөйтіп Абайдың өлеңдері ауыздан ауызға, елден елге тараған. Енді Абайдың туған күні Шығыстың бас кітапханасында қалай аталып өткелі жатыр деген сұрақ қойдыңыз, иә? Біз енді кітапхана ретінде, рухани орталық ретінде әрине өзіміздің ұлы ақынымыздың туған күнін ескерусіз қалдыра алмаймыз. Сондықтан да бүгін міне таңертеңгі 8-ден кешкілік уақытқа дейін арнайы бағдарлама құрылды Абай күнін атап өтуге байланысты. Ол жерде не болады? Ол жерде әрине біздің ең басты байлығымыз, басты өніміміз халыққа ұсынатын кітап болғандықтан кітап көрмесінен басталады. Қазіргі сәттің өзінде кітапхананың алдында, бүкіл кітапхананың ауласында, көшеде кітап көрмесі ұйымдастырылып қойылды. Ол жерде Абайға қатысты барлық әдебиеттер әр тілде қойылып, қала жұртына, қала қонақтарына, оқырмандарға Абайдың шығармашылығы насихатталады. Бұдан басқа не болады? Еркін микрофон деген бар. Абайдың өлеңін оқи ма, Абайдың әнін айта ма, қара сөзінен үзінді оқи ма, оқырмандарға микрофон беріледі. Абайдың өлеңдері әр түрлі, әр әлем халықтарының әр тілдерінде оқу байқау өтеді. Абайдың шығармашылығына арналған сөз жұмбақтар сайысы өтеді. Сонымен қатар сурет салу сайысы, енді Абайдың шығармашылығына қатысты көптеген байқаулар жоспарланып отыр. Ол байқаулардың жеңімпаздары арнайы сыйлықтармен марапатталады. Енді ең бір фишкамыз, бүгін түстен кейін біздің кітапханада Абай мен аттас жерлесіміз бар, өзі жас маман, өрт сөндіру мекемесінде жұмыс жасайды. Абай Құнанбаев деген бала бар, осы жақында ғана үйленді. Біздің Тарбағатайдың Шілікті өңірінің тумасы. Сол баланы тауып алдық, Абай Құнанбаевпен кездесу. Яғни қазіргі Абаймен кездесу. Қазіргі Абаймен кездесу. Яғни өзі Абаймен аттас тура сол Абай Құнанбай ұлы болмаса Абай Құнанбаев деген балалар өте көп екен Қазақстан бойынша. Соның ішінде Шығыс Қазақстанда үшеу екен. Соның біреуін таптық, өзіміздің жерлесіміз осы Өскемен қаласында тұрып жатыр. Енді ең қызығы, мен сұрақ қойғым келеді ол балаға. Абай Құнанбаев деген атты арқалап жүру сізге қалай ауыр болды ма? Атыңызға кір келтірген кездеріңіз болды ма? Абайға еліктеген кезіңіз болмаса, Абайдан бір жақсы мінезді, Абайдың бір жақсы қасиетін бойыңызға дарытқыңыз келген кезіңіз болды ма деген сияқты сұрақтарды қойғым келеді. Әрине ол жаңа форматта өтеді бұл кездесу. Сондықтан да
barşa bizim Şıgıs Kazakstan'da okurmandardı. Kitap kanağı şakıramın. Yaşın mende öte jawaptı esim eken, Abay Құнанбайұлы деген. Енді келесі сұрақ, қазіргі енді ұлы тұлғаның шығармашылығына жастар тарапынан сұраныс қандай деңгейде? Бар ма жалпы? Енді қараңыз, бұл жерде біз бірден қалай айтсақ, акцентті жастарға қоямыз. Негізі оқырмандар жастардан ғана құралмайды ол. Ересек оқырмандар бар, бала оқырмандар, орта буын бар деген сияқты. Қазір бір қасам пікір бар, жастар кітап оқымайды деген. Оқиды кітап. Қалауын тапса қар жанар дейді ғой. Тек қана оларды кітапқа тартудың бір жаңа форматтарын, жаңа түрлерін ойлап табу керек. Қазір енді гаджеттің заманы, сондықтан да біз сол тараптан көбіне сол бағытта жаңағы онлайн форматта, басқа да телефонмен әртүрлі жаңағы викториналық сұрақтар ұйымдастыру деген сияқты енді ата берсек өте көп флешмобтар дейміз. Жастарға жақын форматта жұмыс істеуге тырысамыз және оның барлығын кітаппен байланыстырамыз. Енді жастар Абайдың шығармашылығын оқи ма? Әрине оқиды. Ол енді 5 саусақ бірде емес, әркімнің талғамы әр түрлі. Біреу психологиялық әдебиеттерге жақын, біреу көркем әдебиет жақсы көреді, біреу ақын жанды поэзияны сүйеді. Абайдың шығармашылығында оқитындар бар. Көпшілігі әрине енді оқу бағдарламасы бойынша іздеп келуі мүмкін. Дегенмен де рухани азық, жан азығын іздеген адамдар, жастар болсын, ересек оқырмандар болсын, Абай шығармашылығын сұрап жатады. Одан кейін енді Абайдың шығармашылығы бізде және насихаттап жатырмын дедім ғой. Біздің кітапханада біздің Абай, наш Абай деген электронды кітапхана бар. Ол не деп сұрауыңыз мүмкін. Абай Құнанбайұлының 170 жылдығына орай 2014 жылы осында электронды база, электронды кітапхана құрылған болатын. Ол жерде әлем халықтарының тілдерінде Абай тануға, жалпы Абайға қатысты бүкіл материалдар жиналған. Сіз қазір осы студияда отырып, болмаса Қазақстанның кез келген өңірінде отырып, біздің кітапхананың сайтына кіріп, Абайға қатысты Абай туралы материалды ала аласыз. Үйде отырып ақ. Бұның бір ерекшелігі, бұның бір үлкен артықшылығы сонда. Яғни Абайға қатысты раритет бұрынғы көне заманғы материалдардың барлығы сканерленіп сонда қойылған. Және бүгінгі заманда заманауи басылымдарда не шығып жатыр Абайға қатысты, біз жүйелі түрде оны толықтырып отырамыз. Енді қараңыз, ол жерде Абай туралы, мен жаңа әлем халықтары дегенде аузымды толтырып айтып қалдым ғой. Әлем Абай туралы 37 тілде, әлем халықтарының 37 тілде ол жерде материал бар. Ал енді Абайдың шығармалары әлемнің 28 тілінде. Абайдың өзінің шығармалары, мысалы сізге Қытай тілінде керек шығар бір Абайдың өлеңі деген сияқты. Енді қараңыз, соның ішінде мен сізге бірнешеуін көтеріп алып келдім. 1940 жылы шыққан, 1940 жылы шыққан Абайдың өлеңдері шығармашылығы. Бұл енді орыс тілінде шыққан өте құнды басылым. Бұл жерде Абайдың өлеңдері, өмір баяны, библиографиясы берілген. Жұқа болса да бұл кітаптың көтерер жүгі өте ауыр. 1940 жылы енді ойлаңыз. Бұл біздің әкемізден де үлкен. Жасы көне дегенім ғой. Енді қараңыз. Мұхтар Әуезовтің міне Абай деген шығармасы. Бұл «Молодая гвардия» баспасынан шыққан. Орыс тілінде, иә? Бұл да орыс тілінде. Издательство ЦК ВЛКСМ «Молодая гвардия» дейді. Қай жылы шыққан? 1950 жылы. 50 жылы шыққан кітап. Бұл да орыс тілінде. Мен енді кейбіреуін ғана сіздерге көтеріп келіп отырмын. Бұл таптырмас кітаптар. Таптырмас кітаптар. Енді ойлаңыз, 40-шы жылы, 50-шы жылғы кітаптар деген. Ал енді мына кітаптың тарихы мүлдем қызық. Бұл кітаптың енді сыртына назар аудармай қойыңыздар. Ең бұның құндылығы ішінде. Бұл 1936 жылы шыққан. Латын тілінде. Бұны бізге біздің бір оқырманымыз Николай Оспанов деген, Ұлан ауданы Таврия өңірінің тумасы, сол оқырманымыз әкеп осы кітапты тапсырды былтырғы жылы. Ол кісінің әкесі латын тіліндегі әдебиеттерді, өлеңдерді оқиды екен. Осы Абайдың осы кітабын сандығының түбіне сақтап жәнегідей өзінің ұрпақтарына мұра қып қалдырған ғой. Ал енді жәнегі оқырманымыз бізге әкелген латын тілін білмеймін, сондықтан да мен бұл кітапты оқи алмадым деп кітапхана қорына әкеп тапсырды. Енді 36 жылғы кітап не латын тілінде жазылған. Мен ойлаймын, көзі қарақты әрбір оқырманға бұл кітапты ұстап көру, парақтап көру енді қызықты деп.
Енді қазіргі тілмен айтқанда бір оригинал дүниелер деп айтсақ, раритет дейді ғой. Иә, әрине. Сондықтан да осындай құнды дүниелер бар біздің кітапханамызда Абай шығармашылығына қатысты. Енді қараңыз, және мен сізге айттым, оқырмандар тек жастардан құралмайды деп. Біздің болашағымыз ол балалар. Иә? Ал енді балаларға Абайды қайтып оқытуымыз керек біз. Мысалы, Абайды қазір мен сізге өлеңін оқысам, ол бірден түсініп кету қиын. Екінің бірі Абайдың өлеңін түсінбейді. Яғни мен ойлаймын, ол жерде Абай түсініксіз өлең жазған жоқ. Абайды түсінуге біздің деңгейіміз жетпей жатыр деп. Сондықтан да балаларға баланың тілінде біз қалай түсіндіреміз? Мынандай фетра деген, яғни киіз материалдан Абайдың шығармашылығын арқау етіп киіз материалдан кітаптар жасады. Бұны кім жасады? Бұны біздің еріктілер, волонтерлар және балалар бөлімінің қызметкерлері, яғни кітапхана қызметкерлері, оқырмандар бірлесіп, мына Абайдың 175 жылдығына арналған кітап. Енді қараңыз, міне, бұны оқыған балалармен қатар үлкен адамдарға да қызықты. Бірінші бетінде Абай кім? Абай жазушы, ақын, ойшыл, аудармашы, ағартушы, туған жылы мен. Абайдың өлеңі, міне, әр өлеңінен үзінді. Ол, міне, әр өлеңінен үзінді, арт жағында соның орысшасы. Иә? Бұны үстіп ойнап отырып оқыған әрбір балаға қызықты деп ойлаймын. Абайдың қара сөздері, қай қара сөзі, мысалы 7-ші, 19-ші, 31-ші, 38-ші, 43-ші қара сөздері дүниенің тылсым сырлары жайында. Қай қара сөздері надандық, жалқаулық жайында. Қай жерде қазақтың мақалдары берілген, қайсында мінез құлық қара сөздерін өстіп балаларға оңай болу үшін тез табу үшін материалды осылай қойып қойдық. Енді Абай ойшыл дейді, мына Абайдың ойшылдығына байланысты мына жерде бірнеше тілде материал берілген міне. Орыс тілінде, қазақ тілінде, ағылшын тілінде Абай сазгер дейді де, Абайдың әндері беріледі мәтінмен. Кейде бір асығыз деп келетіндер бар, маған Абайдың әні керек. Қазір енді уақыт деген алтыннан қымбат валюта ғой. Сондықтан да біз оқырмандардың уақытын бағалаймыз. Мына жерде Абай аудармашы дейді де, кімнен қандай шығарма аударған? Мысалы, Пушкиннен қандай, Лермонтовтан қандай? Міне, бала келді ме, дайын тұр. Бұл енді кішкентай оқырманға қалай айтсам болады, бір жағы қызықты, бір жағы уақытын үнемдейміз. Абай бүгінде деген бөлімі Абайға арналған қандай ескерткіштер бар, Абай атындағы қандай ғимараттар бар, міне осы жерде барлығы жазылған. Міне, барлығын көруіңізге болады суретімен. Бір жағынан енді балалардың назарын аудару мақсаты. Әрине. Мысалы, қазір екінің бірі білмейді. Абай атында не бар? Иә? Қандай ғимараттар бар? Сонан кейін міне Абайға арналған монеталар, жалпы Абайға арналған осындай материалдар. Міне, біздің Абай электронды кітапханасы деп және QR берілген. QR арқылы? QR арқылы да оқуға болады. Бұл енді фетра дейміз, киізден тігілген кітап. Енді тактилді кітаптар деген бар. Тактилді дегеніміз тоқым арқылы. Бұны да біздің оқырмандар жасаған, біздің кітапхана қызметкерлерімен қосылып бірлесіп, бұл кітап енді мүлдем қызықты. Сіздерді қызықтырып қояйын. Бұл енді тоқылған, қараңыз қаншама еңбек. Бұл Абайдың жылдың төрт мезгіліне арналған өлеңдерін арқау еткен. Мысалы, жазғы тұр дейді де, ол қазақша, орысша, ағылшынша. Енді соған байланысты мына жаздың суреті беріледі. Жазғы тұр дегенде жаз туралы өлең, жаздың. Енді балалар оны оқыды ма, мына жерде суреттерін орнын ауыстырып қоя алады. Ойнап отырып оқиды. Мысалы, мынаны әрқайсысы алынады. Енді келесі бетті ашсаңыз, жаз дейді, иә? Ол жерде де міне осылай суреттер жапсырмалы түрде. Келесі күз дейді. Күзде де міне осындай мынаның бәрін ауыстырып қоюыңызға болады. Мүмкін ол мына жерді мына жаққа ауыстырып, өз қиялына байланысты бала ойнайды, мына жапсырып ойнайды. Ол қолдың моторикасына да жақсы және Абайдың шығармашылығымен танысады. Міне, қыс деді ме? Қыстың суреті. Қыстың өлеңі және әрбір байқасаңыздар, әрбір өлеңнің тұсында QR бар. Бұл енді қосымша ақпарат беру. Қосымша ақпарат беру және гаджет заманы болғаннан кейін телефонмен де қосымша ақпараттар ала алады. Қосымша және өлеңнің толық нұсқасын оқи алады. Міне осындай тактильді кітаптар деп аталады. Бұл баланың тіліне, балаға доступна дейді ғой, балаға қолжетімді болу үшін, балаға түсінікті болу үшін біз Абайдың шығармашылығын осылайша насихаттаймыз. Енді Абайдың бір сөзімен өзімнің сөзімді қорытындылағым келіп отыр, рұқсат болса айтады ғой. Егер де дейді, есті кісінің қатарында болғын келсе, күніне бір мәрте, болмаса жұмасынан бір мәрте, тіпті болмағанда айына бір мәрте дейді, өмірді қалай өткізіп жатқаның жайлы өзіңе есеп бер дейді. Енді шынымен де қазіргі әлі күнге дейін Абайдың нақыл сөздері, қара сөздері
özünün özüktülüğün жоғалтқан жоқ. Қазір бүгін ертең ғана жазылған дүние сияқты. Бұның сыры неде? Бір көрегенділікпен жазылған бәлде. Енді Абай өз заманының ғұлама данасы болды ғой. Сондықтан да ол сол кездегі надандықпен күресті, халықтың көзін ашқысы келді, ақырында өмірден түңілді шындығын айтқанда. Оның өмірінің өлеңдерінің өміршеңдігі сонда деп ойлаймын. Біздің Абай жалпы біздің Абай деген мақтанамыз ғой. Абайды оқу әлі бізден арғы ұрпақтарға жалғасады. Сондықтан да Абайды мысалы бір оқыдыңыз өлеңіңізді, өлеңін түсінбедіңіз, Абайды үш қайта оқу керек. Түсінбедіңіз бе, 10 қайта оқу керек. Өйткені Абайдың ашылмаған сыры әлі көп. Сондықтан да Абайды түсіне алмай жүрген, Абайдың ішіне кіре алмай жүрген адамдар өте көп. Мына Мұхтар Әуесовтен сұраған ғой, сіз Абайды оқып тауыстыңыз ба? Абай деген енді қанша жыл зерттеп жатырсыз дегенде, ой, Абай деген ұлы мұхит қой, мен әлі оны чөмштеп қана іштім деп. Әлі оның шет жағалауында жүрмін деген сөз ғой. Мұхтар Әуезовтің өзі сөйтіп айтып жатса, біз енді не дейміз? Дәл осы енді Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романын енді көпшілік айтып жатады. Әр жаста оқығанда әр түрлі мағына, әр түрлі ой береді деп, енді осы туралы айта кетсеңіз. Абай жолы романын мен қазақпын деген әрбір адам оқу керек деп ойлаймын. Әрине, роман күрделі тілмен жазылғандықтан бірден ішіне кіріп кету қиын. Сондықтан да мектеп жасында, мектеп бағдарламасында оқығанда бөлік, ал енді кішкене ақылың толысып, өмірге деген көзқарасың өзгеріп, өмірлік тәжірибе жинап, өмірді көргеннен кейін оқығаннан кейін бір бөлік. Сондықтан да әрбір кітапты оқығанда мен ойлаймын, ол кітап оқу дегенде ол сыдыртып оқып қана шықпай, соның ішінен бір тобықтай түйін алу керексің. Мен айтар едім кітапханашы ретінде, әрбір оқыған кітабыңыздың тізімін жазып, қасына сол кітаптан не алдыңыз бір сөзбен ғана жазып қойып отырған дұрыс сияқты. Сондықтан да Абай жолын оқыған кезде не алдыңыз, не түйдіңіз, соған анализ жасау керек. Сараптама, иә. Сараптама жасау керек. Не үшін оқыдыңыз? Не алдыңыз, оқыдыңыз, не алдыңыз? Ол кітап оқуға болады сыдыртып оқып шығуға, бірақ та одан бір мән мағына алу керек, түйін алу керек, өміріңе керекті бір азық алу керексің. Білім ала білу керек. Білім алу керексің. Иә, Гүлбаршын ханым, осылай біздің студиямызға келіп, өзіңіздің ойыңызбен бөліскеніңізге көп-көп рахмет. Алдағы енді жұмыстарыңызға, осы кітапхана саласындағы жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Енді біздің Алтай арнасының телекөрермендеріне бір айтар тілегіңіз болса. Енді тілек айтқан жақсы ғой әрине, өйткені тілек дегеніміз, сөз дегеніміз энергия дейді, өмірдің өзі энергиядан тұрады, ақ пен қара деген сияқты. Сондықтан да қазақ халқы неден қорыққан? Алғысты алғысы келген қарғыстан қорыққан. Өйткені сөздің маңызын, сөздің энергиясын ұққан. Енді барлықтарыңызға не тілеймін? Жер бетіндегі жақсылықты тілеймін. Бүгін енді Абайдың туған күні болғандықтан Абай күні құтты болсын. Жыл сайын осылай тойлай берейік. Біздің ұрпағымыз ғұмырлы болсын, білімді болсын, рухани бай болсын. Құрметті телекөрермендер, бүгін бізде қонақта болған, тағы да естеріңізге сала кетейік. Гүлбаршын Абылғазиевна Александр Сергеевич Пушкин атындағы облыстық кітапхананың қызметкері. Келесі кезекте керемет бір айдарымызға берейік, кейін студияға қайтадан оралатын боламыз.